1945 жылдың 12 ақпаны, осыдан 70 жыл бұрын 4-ші Украина әскерлері Карпаттағы Бельска-Бяла қаласын алды. Одер өзенінің батысындағы шабуылын өдете түсті. Кеңес жауынгерлері Силезиядағы Банслау қаласын қоршап, Будапештің батыс бөлігін жаулай бастады. Қазақстанда Қарағанды көмір 31-ші комбинат шахтасының бас механигі Семен Макаров көмір қазатын комбайн құрастырып шықты. Оның арқасында бір шақырымға жуық жерден 4000 тонна көмір алынды. Осы еңбегі үшін Макаров 10000 рубль сыйақы алды. Украиндық әскерлер патшалық бекініске атой салып, жаяу әскер артиллериясы жауды талқандады. Барлық жауынгерлер мен әскерлер тұтқынға алынды. Неміс әскерлері Будадағы қираған үйінді арасында қырылып жатты. Осы күні тұтқындарды жаппай өткізу басталды.